Қашықтықтан оқу барысында білімнің сапасы төмендеп қалмауы тиіс. Бұл ретте оқытушылар қауымы ұсынылған онлайн бағдарламаларды барынша тиімді қолдануға тырысып жатыр. Ал шәкірттер өз кезегінде тапсырманы орындаумен ғана шектелмей, бос уақыттарын үйде өздерін жан-жақты дамытуға жұмсауда. Жергілікті жастардың бірімен тілдескен Маржан Қасымбек баяндайды. Динара Абдулганиева Қызылжар аудандағы Новокаменка орта мектебінің 6-шы сыныбында оқиды. Жеткіншек өзге ол қыздар секілді үйінде отыр. Тиісті білімді Балапан арнасынан алуда. Қазақ жеріне ежелден дала мәдениеті дамып келе жатқан еді. Динара үйде құр отырмай, бос уақытын тиімді пайдалануға тырысады. Кітап оқиды, анасына көмектеседі. Мұғалімдердің айтқанын тез түсініп аламын. Үйде бос уақытымда би билеймін, ән айтамын. Ал тағы да қолым босаған кезде анама көмектесемін. Кейін мен үйде спортпен шұғылданамын. Бұл күні ел студенттері де үйде отырып қашықтықтан білім алып жүр. Жастар мен оқытушылар Zoom бағдарламасы арқылы байланысқа шығады. Жергілікті жоғары оқу орнында 7000-нан астам студент бар. Маржан Ағыбай болашақ журналист, бойжеткен аталған бағдарламаның тиімді тұстарына тоқталды. Zoom деген программа арқылы барлық үй жұмыстарымды орындап, және де онымен қатар барлық мұғалімдер мен тікелей эфирге шыға отыра, өзімді ұмыттың көптеген мәселелердің, сұрақтардың төңірегінде жұмыс істеп, өзінің қалаған балдарымды да алу мүмкіндігіне ие болдық. Онымен қоса барлық уақытты үйде тиімді өткізу үшін өзінің мамандығына арнап, немесе көптеген көркем әдебиет шығармаларды да оқи отыруға сіздерге кеңес беремін. Айта кетейік, үндістандық және фаундайшн факультетінің дайындық бөлімінде оқитын 200-ден астам студент жатақханаларда қалдырылған. Ол жерлерде зарарсыздандыру шаралары күшейтілген түрде жүргізіліп жатыр. Маржан Қасымбек, муниципалдық телеарна.